Ұйымдастырушылардың айтуынша, биылғы ән додасы бұрынғыдан өзгерек әрі қызықты болмақ. Бірақ қатысам деп ұсыныс білдірген әншілердің тізімі әзірше 4-ау ғана. Десе де ұсыныстарды қабылдау мерзімі 6 қыркүйекке дейін созылады. Ал байқаудың өзі 13 қыркүйек күні өтеді. Қатысушылардың жас ерекшелігі 18 бен 30 жас аралығында болу керек. Биыл 4-ші мәрте өткізіліп жатыр. Конкурсқа жас әншілер шақырылады. Бұрын республикалық, халықаралық деңгейде конкурстарға қатысқандар да болады. Конкурстың бас талабы ән Алматы жайында болу керек. Бұрын айтылмаған ән болу керек. Және тірі дауыспен айтылу керек. Өткен жылғы байқауда бас жүлдені қанжығасына байлаған жас әнші Күміс Базарбаеваның сөзіне сенсек, бәсеке оңайға түспеген. Қазылар алқасының да талабы қатаң еді. Соған қарамастан 40-қа тарта әншінің арасынан суырылып, ақтық мәреде бас жүлдені жеңіп алған. Әрине жарыс оңай болған жоқ. Менмен бірге талантты әншілер өз өнерін аянбай көрсетті. Әділ Қазылар алқасында атақты әншілер болды. Менің бағым жанып, мен жеңімпаз атандым. Биылғы байқауда қазақ, орыс, ағылшын тілінде ән айтуға болады. Ең бастысы әннің мазмұны мен мағынасы Алматы қаласы туралы болса болғаны. Әндер орыс тілінде болуы мүмкін, қазақ тілінде болуы мүмкін, ағылшын тілінде болуы мүмкін. Мысалы, былтыр ағылшын тіліндегі ән үздік болып танылды. Мамандығы опера әншісі Күміс Базарбаева әннің сөзін де, мәтінін де өз жазады екен. Біздің өтінішімізді жерге тастамай, былтыр гран-приді жеңіп алған әннің қайырмасын да салып беруден тайынбады. Алматы, unforgettable and close, Алматы, like a mountain rose, Алматы. Міне, осындай таланттардың арқасында ару шаһарымыздың даңқы аспандай береді деп сенеміз. Самат Нұрланбекұлы, Жәнібек Бимағанбетов, Алматы телеарнасы.